Ауыл партиясының 700-ден астам мүшесі саяси науқан барысын бақылау ісіне атсалысқан. Дауыс беру учаскелерінде қандай да бір заң бұзушылық анықталмапты. Саяси ұйымның төрағасы Әли Бектаев осылай деп мәлімдеп отыр. Ол конституцияға енгізілетін өзгерістерді жалпы ұлттық референдумға шығару әділ демократиялық шешім екенін айтты. Ауыл партиясы алдағы уақытта конституциялық реформаларды іске асыруға атсалыспақ. Қазір ұйым экономика мен әлеуметтік саланы дамыту бойынша нақты ұсыныстар әзірлеп жатыр. Адам құқығын қорғауға бағытталған заңдарды жетілдіру бойынша да бастамаларды қолға алған. Бүгінде партияның 300 мыңға жуық мүшесі бар. Біз сол референдум күні өзіміздің азаматтық конституциялық құқықтарымызды ғана пайдаланған жоқпыз. Біз болашақта жаңа Қазақстан құру жолында мемлекетіміздің болашағы үшін өзіміздің жауапкершілігімізді мойнымызға алдық. Яғни біз осы Қазақстанның болашақ үшін қызмет жасауымыз керек.